Шымкент қаласының бас жоспарына сәйкес, қазіргі таңда Рысқұлов Қонаев көшелерінің қиылысындағы жол айрығын салу жұмыстары жүргізілуде. Құрылыс жұмыстарын жалғастыру үшін жобаға сәйкес орны ауыстырылған газ құбырын қолданыстағы газ құбырына қосу қажеттілігі туындап отыр. Бұл жұмыстар 2021 жылдың 10 маусым күні сағат 9:00-ден 11 маусым сағат 15:00-ге дейін орындалатын болады. Осыған орай Төменгі Отырар шағын ауданында 600 пәтер, Рысқұлов, Қонаев, Дулати, Байтұрсынов, Жандосов көшелері орамында және Рысқұлов көшесінің солтүстік беткейінде орналасқан ғимараттар, тұрғын үйлер, сондай-ақ әлеуметтік нысан газ желісі толығымен сөнетін болады. Қазіргі таңда Рысқұлов Қонаев көшесінің қиысындағы жолдардың жалғы жұмыстары жүргізілуде. Құрылыс жұмыстарын толығымен аяқтау мерзімі біздің осы жылдың 90 айында жоспарланған жобаға сәйкес қысымы жоғары диаметр 315 миллиметр газ құбырын орын ауыстыру жұмыстары қарастырылған. Құрылыс жұмыстарын жалғастыру үшін жобаға сәйкес орын ауыстырылған газ құбырын қолданыстағы газ құбырына қосу қажет туындап отыр. Бұл жұмыстар жоспарға сәйкес 2021 жылдың 10 маусым күні сағат 9:00-ден 11 маусым күні сағат 15:00-ге дейін орындалатын болады. Аталған газ құбырынан Шымкент қаласының Төменгі Отырар шағын ауданында 600 пәтер, Рысқұлов, Қонаев, Дулати, Байтұрсынов, Жандосов көшелері орамында және Рысқұлов көшесінің солтүстік беткейінде орналасқан ғимараттар, тұрғын үйлер, сондай-ақ осыған байланысты аталған көшелерде шағын аудандарда газ желісі толығымен сөнеді. Осыған орай жоғарыда аталған көшелерде шағын аудандарда газ желісімен қамтамасыз етілетін ғимараттар, тұрғын үйлер, әлеуметтік нысандар, үйлер қосу жұмыстары кезінде газ желісін сөну орнын алатындығын туралы қала тұрғындарын ақпараттандыруды және уақытша қолайсыздықтарға түсіністікпен қарауды сұраймыз. Сонымен қатар қосу жұмыстарын жүргізгеннен кейін газ желісін қайта қосқанда үй ішілік газ жабдығына техникалық қызмет көрсету мамандарын және тұтынушылардың газ жабдықтарына тексеру жұмыстарын жүргізуін және мұқият болуларын сұраймыз.